Достар, не қалды маған білет. Типа... Аузубилляхиминашшайтанирраджим. Мал, нахуй үйді отсын, ей? Ей! Аузубилляхиминашшайтанирраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Бәріне сәлем достар, сендер мен жақсылық бақытжан. Сендер ведьма деген нәрсенің кім екенін білесіңдер ме? Ведьма деген жын шайтандармен жұмыс істейтін адамдар. Оларды басқаша колдунья, ведьма деп те атайды. Бүгін біз бір популярный ведьмалардан біреуін шақыратын боламыз. Әрине духын, адамын емес. Олар ведьмалар өлгенде олардың жандары как-то жай адамдардікі сияқты, дінге сенетін адамдардікі сияқты болмайды. Олардың жандары басқа жаққа кетеді. Себебі ведьмалар, колдундар, олар жанын шайтанға сатып жүргендер. И бүгін біз сон біреуінің духын шақырамыз. Ол ведьманың аты Огат. Мен жақсылық бақытжан. Түнде тек қана жалғыз өзім сол ведьманы шақырып, сонымен күресетін болам. Әрине ол кесе. Мен по идее тез жене салам, егер бірдеңке болса. Аят күрсиді оқып, үйге Бақара сүресін қоса салса болды. Сендерде де үйлерінде жаман нәрселер болатса, там бір түрлі бір непонятный нәрселер, либо үйде жалғыз өздерің болғанда қорқып отсаңдар, үйге просто телевизордан либо телефоннан дауысын шығарып Бақара сүресін қоссаңдар, үй тап-таза болады. Ештеңке болмайды. Смело ұйықтай берсіңдер болады. Ал біз көп сөйлемейміз, видеоны бастаймыз. Короче, біз достар мына камерадан экшн камераға көштік. Мен мұнда уже бәрін дайында қойдым. Мынандай нәрсе. Бұны мен форумнан алдым. Интернеттен сендерге айтпаймын, себебі бұл сатанистический заттардың біріне жатады. Бұндайды вообще жасауға болмайды, біздің дінге қарсы келеді. Мен сендерге эксперимент ретінде өзім жасаймын. Адамдар айтуы мүмкін, кейбір адамдар, неге сен жасайсың, мұсылман емессің ба деп. Мен айтарым, достар, мен видеода сендерге, по-моему, әр дух шақыру видеосында мен сендерге айтам, Бақара сүресін қосыңдар, аят күрсиді айтыңдар деп. То есть мен мұсылман. Мен Аллаға ғана сенемін. И мен духтар жасап атқанда, мен ол духқа сеніп жасамаймын никогда, ешқай ритуалды. Аллаға ғана сенемін мен, и Аллаға серік қоспаймын. Ол өте үлкен күнә. Бізде бүгін мынандай нәрсе, короче. Мен форумнан көрдім осындай сурет, пентаграмманы енді өзім салғанша салдым енді, типа осындай. Мынау типа крест, перевернутый, да? Наяқта мен өзім білмеймін, бірақ осындай руналар тұру керек деді. И обязательно карта, дама, қарға и свечка, как обычно. Артына мен освещениені по приколу қойдым. Так, ал сөздерді бастайық, айтайық. 3 рет айту керек, 4 сөз. Тура алдына отырамыз. Реально какой-то алтарь, алтарь деген нәрсе білесіңдер ма? Типа свечка, наяқта бір нәрсе тағы да. И сам алтарь такой, да, пентаграммамен. Мен кәз қобалашып тұрым. Мысық үйде тығылып жүр, білмеймін. Неден ол қуат түнде. Так, бастайғал. Игни, Криспи, Огат, Вир. Игни, Криспи, Огат, Верту. Игни, Криспи, Огат, Верту. Бастадық. Бәрін барлық жерден сөйтуші қойдым. Себебі жын шайтандар, духтар, олар свет аз жерде нетеді, жүреді, короче. Свет қатты жанып тұрған жерде олар болмайды. Бір жерін оқығам осы недавно. Мен так, алтарь на жерде, мен басқа комнатаға кетіп қалайын, чтобы, если что, там, бірдеңке болса, өлі қалмайтындай. Так, достар, мен бір жерден, короче, көргем. Егер үйде жын, шайтан бірде. Мысық шошыттың ғой? Шошыттың ғой? Қалай деді? Не болды? Не қалды? Кесі?
Мысалы қандай жасайды, когда қорыққанда? Неден қорқып тұр? Кіс. Неден қорқып тұр? Мен, короче, бір жерден оқып қалдым. Жын шайтандар там үйде тұрып алса, то үйдің лампочкалары жана береді, там жанып кетеді ол лампочка. Сол сияқты да. Потому что оларға ыңғайлы андай свет аз жерде жүрген. Блин, мен қазір айтып жатырмын, мурашки пипец ұрып жатыр менде, денемде пипец, қолым дірілдеп. Қараңдар. И мен немде реально лампочкалар күйкете береді, өздерінен өздері. Мен новый лампочкалар қоя берем, күйкете береді. Қараңдар. Даже мында 4 лампочка тұрған. 5-еу нақта негізі. Бірақ 4-еу тұрған. Қазір 1-еу ақ. И освещение қараңдаршы қандай. Осындай вот освещение да, жын шайтандар жүрген ыңғайлы. Мен сол үшін мына лампаны вообще қоспаймын. Мен только мынаны қосам. И софтбоксты қоссам күшті жарық болады. А так мен ананы вообще қосқым келмейді, себебі нафиг оно надо, да? Нафиг керек ол нәрсе. Достар, не қалды маған, блядь. Свет өзінен өзі қуып жатыр, бля. Свет өзінен өзі қуып жатыр, бля. Что за фигня, бля? Достар, комментарийға жазыңдар. Типа... Шайтан-раджим. Бисмиллахир-рахман-рахим. Естілді ма камераға? Не істейін? Бисмиллахир-рахман-рахим. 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 Всякий случай, бля, не ол. Орындық қозғалды ма? Не қозғалды? Мен жаңа ауыз биллахи минаш шайтанир раджим деп қойып жүрген жоқпын оны. Бисмиллахир-рахман-рахим деп. Нафиг мен. Шынында фонарикті лақтырып жүрмін, если бірдеңе болса. Не ол қозғалған, бляха? Или ол қайықтан қозғалды? Жабық. Тағы да жауып қойдым, если что. Мысық. Не ол? Соседтар ма? Біреу бас шығып тұр ма нағым? Блядь, мурашки. Нам менімен бірге болады. Фиг с ним, бля. Фиг с ним менімен бірге болады. Не ол, дост? Стоп, no. Мынау ашық болып бет. Мынау ашық болып бет. Мынау вообще ашпаймын. Осы дауыс па, бля, білмей тұрып. Осы дауыс па, или мынау ма? Жүз дауыс, бля. Бля, алдынан бірнеге ақ тұрады. Маған қазір свет түсіп тұр да, мына көрінбейді да, былай. Свет мен соқырып тұрсақ, и мен түк көрмей қалады көзім. Мұнда біреу бар ма? Мұнда біреу бар ма? Мұнда біреу бар ма?
шешені. Бля, мысық. Мысық, біріш. Шу, ёпты вашу мать, біріш. Не лақтырдың? Не қылаттың? Не? Маралсың ба? Ей, шешен, кет. Ей, шешен, жат. О, бля. Брыш, жындуына, кет. Блядь, мынандай көзді көрмеппін мен өмірімде. Жат, ей. Жат, ей. Жат. Жат. Бля, бол. Гост, кс. Кеш, гост. Кеш, кс. Берге, қорқпа. Бір шешен, ёпташы мать. Не арылдап отырсың, блядь? Мысыққа кіргету мүмкін ба? Блядь. Бір шешен. Блядь, кесіп көкітінді айырам бе сен көзді. Бір ёпташы мать. Не? Ей. Мал, нағы өйтіп атсың, ей? Ей. Тұташ. Кыз. Ей, кет. Кыз. Не болды саған, жынды? Марал, блядь. Телі кеттім. Брыш. Аузу биллахи минаш шайтанир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бол. Брыш, вашу мать, бля. Брыш, вашу мать. Ей, мал. Бесіндірік. Нану үшін айтайын, мұсымаған үйтпейтін. Нафиг надо, бляха, күтіп тұрған оны. Болды. Ей, брыш. Блядь, болды. Свечканы иіс келіп жатыр ма? Нафиг надо маған. Маған өз денсаулығым важнее, мен мысығым важнее маған. Ритуалды жалғастырмаймыздар. Мысықтың ішіне кіріп кетпес екен. Кім білет, Господи, не болуы мүмкін. Мысыққа кір кете ала ма? Мысыққа айналатынын білем мен, бірақ кір кете ала ма? Достар, короче, на связи. Мен инстаграмға тіркеліңдер. Бірақ та мен есіл түрінде прямой эфирға кірем. Бірдеңке болмаса, құдай сақтасын, болмаса екен. Все, сау болыңдар, көргендерің рахмет. Бұндайды үйде қайталаушы болмаңдар. Естерінде сақтаңдар. Бақара сүресі сендердің үйлеріндегі бүкіл жамандықты кетіреді. Менге соны қосам. Давайте, сәттілік бәріне.